Баршаңызға қайырлы күн, арнама қош келдіңіздер. Бізге ең алдымен қажетті 2 стакан ұн, және де крахмал, яғни кукурузный крахмал, 1 шай қасық қопсытқыш, және де дәміне қарай қалаған дәмдеуіштеріңізді қоса берсеңіздер болады. Сонымен қатар тұз қосуды ұмытпаймыз. Барлығын жақсылап араластырамыз. Араластырып алғаннан кейін ортасын осылай шұңғылдау етіп қасықпен ашамыз. Енді 2 стакан суды құямыз. Жақсылап венчикпен араластырамыз. Яғни бір келкі масса болғанша жақсылап араластырамыз. Түйші қалмайтындай етіп, мұқият венчикпен жақсылап араластырып аламыз. Мінекей дайын болды. Енді бізге осындай ұзынша етіп туралған тауықтың төс еті қажет. Дәл осылай турап аламыз. Осы тауықтың төс етін осы қоспамызға барлығын толықтай саламыз. Мінекей қасықпен барлығын жақсылап араластырамыз. Дәл осылай 1 сағатқа қойып қоямыз. Ал енді майымызды отқа қойып қыздырамыз. Осы тауықтың төс етін ұнға аунатып, дәл осылай аунатып, ақырын отта, өте қатты емес, орташа отта қуырып алатын боламыз. Әр қайсысын осылай ұнға аунатып аламыз. Орташа отта қуырамыз, достар. Мінекей өте хрустящий, дәмді болып шығады. Мінекей дәл осылай қызартып, жақсылап шетінен барлығын осылай қуырып аламыз. Және де тәрелкемізге салфетка салуды төсеуді ұмытпаңыздар. Және де видеоның соңына дейін толық көру үшін арнаға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Барлық қажетті ингредиенттерді төменге жазып қоятын боламын. Сол жерден көріп жасасаңыздар болады. Өте хрустящий болып жатсын, шын мәнісінде өте дәмді шығады. Дәл осылай осы рецептпен жасап дайындап көрсеңіздер болады. Мінекей, достар, біздің хрустящий стрипсымыз дайын болды. Өте дәмді шығады.
сіздер де дәл осылай осы рецептпен жасап дайындап берсеңіздер болады. Балаларыңыз әсіресе өте сүйсініп жейді және де дым қалмай қалатын болады. Және де достар, менің арнамнан оңай әрі тез жасалатын рецепттерді көргілеріңіз келсе, арнаға тіркеліп қоюды ұмытпаңыз. Және де осы видеом ұнап жатқан болса, лайк басып қоюды да ұмытпаңыз. Және де достар, соустан аз ғана артылады. Егер артылып қалған жағдайда оны тастамаймыз. Оны да майда дәл осылай бір ас қасықтан сала отырып, осылай майда қуырып жібереміз. Мінекей, ал видеоны соңына дейін қарағаныңызға рахмет. Баршаңызға ас болсын.